суға түсірген кезде басымен төмен қарай сүңгуге болмайды. Екіншіден, баспалдақты суға түсірген кезінде беріктілігін және аяғын таймау мақсатында барлығын қараған жөн. Үшіншіден, осы суға түсу кезінде 2 минуттан артық суға тұруға болмайды. Сонымен қатар осы жүрек шаншу тағы да басқа аурулармен ауыратын адамдарға және де аяғы ауыр әйел адамдарға біз суға түсуге кеңес бермейміз. Ну я бы еще.